Сәлеметсіздер ме, оқушылар? География сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабақтың тақырыбы – демографиялық саясат. Бүгінгі сабақтың оқу мақсаттары – демографиялық саясат ұғымын түсіндіре отырып, жекелеген дүние жүйелеріне қатысты демографиялық саясаттың өзіндік моделін ұсыну. Бүгінгі сабақта демографиялық саясат дегеніміз не? Дүние жүйелерінде демографиялық көрсеткіштерге әсер ету бойынша қолданылатын іс-шаралар қандай шаралар? Демографиялық саясаттың нұсқалары, демографиялық саясаттың құжат ретіндегі құрылымы жайлы сөз қозғайтын боламыз. Оқызғау. Қалай ойлайсыздар? Демография сөзі. Қалай түсінесіздер? Саясат сөзін қалай түсінесіздер? Демографиялық саясат ұғымын қалай білдіресіздер? Әрине, бүгінгі осы сұрақтарға бүгінгі сабақта жауап алатын боласыздар. Демографиялық саясат дегеніміз экономикалық әкімшілік насихаттық іс-шаралар кешені. Олардың көмегімен мемлекет өзі қалаған бағытта тұрғындар санының өсуіне, құрылымына, қоныстану мен сапасына әсер ете алады. Демографиялық саясат халық санының ұдайы өсуі, бірінші типтегілерде бала тууын арттыру мен халық санының табиғи өсуіне бағытталған демографиялық саясат. Франция, Жапония осыған мысал бола алады. Халық санының ұдайы өсуі екінші типті елдердің көпшілігінде бала туылу мен халықтың табиғи өсуін төмендетуге бағытталған демографиялық саясат жүзеге асыра бастады. Бұл Қытай мен Үндістан, яғни екінші санаттағы деген типтегі бұл, яғни халқы өте көп, жаңағы туылу мен жаңағы өсім көбейіп кеткен жері, мысалы Қытайда 1 миллиард адам, астам адам бар ғой, Үндістанда да. Ал жаңағы бірінші типтегі дегеніміз Франция мен Жапония, оларда жаңағы туылу өте аз болғандықтан олар соны жоғарылатпақшы. Кәрілердің саны азайтып, жастардың саны жоғарылатпақшы. Оңтүстік Батыс Азияда діни түсінік бойынша отбасын жоспарлаудағы кез келген іс-шараларды мүлде қабылдамайды. Тропиктік Африканың нашар дамыған елдерінде ешқандай демографиялық саясат жүргізбейді. Демографиялық саясаттың құрылымы. Демографиялық саясат мақсатында мемлекеттің қандай демографиялық көрсеткіштерге қол жеткізгісі келетінін анықтайды. Ол көбінесе жалпылаған сөздер арқылы бір сөйлемнен құралады. Міндеттері бұл әрбір демографиялық көрсеткіш бойынша нақты қалаулы көрсеткіштерді белгілеу. Ал ағымдағы жағдайда талдау бұл дәл қазіргі сәттегі демография коэффициенті есептеу, оларды бағалау шәкілдерімен салыстыру, туындаған қиындықтарды анықтау. Яғни демография саясаттың құрылымына іс-шара халық санының ұдайы өсуіне әсер ететін мемлекеттің іс-әрекеттері қалыптасады. Мысалға, екінші не одан да көп бала туылу бойынша жәрдемақы мөлшерін арттыру. Ал енді тәжірибе. Бірінші тапсырма демографиялық саясаттың тууды қолдайтын немесе тууға тыйым салу ретінде жүргізілетін шараларды кестеге толтырамыз. Яғни экономикалық және әкімшілік құқықтық тәрбиелік үгіт-насихат шаралары мен оларды тууды қолдайтын және тууға тыйым салған жаңағы жүргізілетін шараларды кестеге толтырасыздар. Келесі, демографиялық саясаттың әртүрлі елдеріндегі шараларды талдайсыздар. Франция, Жапония, Үндістан, Қытайда қандай? Жаңа біз бірінші тип, екінші тип дегенде айтқан болатынбыз. Келесі, үшінші тапсырма. Демографиялық жағдайды осы кітаптарыңыздан оқып, Қазақстан мен Эстония үшін демографиялық саясаттың өзіндік моделін әзірлейсіздер. Мақсатын, міндетін, ағымдағы жағдайдың талдауын, ұсынылған шаралар мен атқарылатын шаралар жоспарын анықтай отырып, рәсімдейсіздер. Енді Қазақстан, Эстония, Венн диаграммасы арқылы ұстаңыздар болады. Венн диаграммасын білетін шығарсыздар, дөңгелек қыламыз. Венн диаграммасында дөңгелек қылыңыздар да, мұнда Қазақстандың жерге, Эстонияның алдыңғы жерге, олардың ортақ не ұқсастығын жазасыздар. Келесі, бекіту тапсырмалары демографиялық саясат дегеніміз не? Халық санының ұдайы өсуі бірінші типін анықтаңыз. Халық санының ұдайы өсуі екінші типін анықтаңыз. Демографиялық саясат шараларын ұсыныңыз. Ал оқушылар, қазір біз видеоролик көрейік.
оқушылар, біз видеороликті көрдік. Ондағы халық санының өсімі және де Қазақстан халқы туралы ақпараттар алдық. Яғни елімізде 18 миллион 157 адам болған екен. Яғни бұл көрсеткіш шамасында соңғы. Ал енді видеороликті талдайық. Мұнда не жайлы айтылған? Өзіңіз сұрақ ойластырып көріңіздер, және де сол сұрақтарға өздеріңіз жауап жазыңыздар. Халқымыздың саны артқан ба, әлде артпаған ба, осы сұрақтарға жауап берейік. Назарларыңызға рахмет, осымен география сабағы аяқталды. Тапсырмаларды орындап, жіберуді ұмытпайық.